Ал Атыраудан өсер жауынның соңы дүлей дауылға ұласып, елді әбігерге салды. Қатты жел облыстық перзентхананың шатырын ұшырып әкетті. Дауыл салдарынан перинаталды орталықтың Б корпусына қатты зақым келді. Төбе жабындысының 500 шаршы метрі жарамсыз болып қалды. Жарақат алғандар жоқ. Екі қызметкердің көлігі шатыр астында қалған. Әкімдік медициналық мекеме жуғарада жөндеуден өтеді деп отыр. Табиғаттың тосын мінезі қала тұрғындарына бігерге салды. Күн райының күрт құбылуынан жарық сөніп, көшелерді су басты. Қазір абыр-сабыр басылды, ауа райы бір қалыпты. Коммуналдық мекемелер су сору жұмысымен айналысып жатыр.